Қызылордада ер адам әйелін ұрып өлтірді. Ол мас күйінде белгісіз себеппен әйелін ұрып өлтірген. Бұл туралы Стан.кз ақпарат агенттігі полиция.кз порталына сілтеме жасап хабарлады. Оқиға кеше болған. Түнгі уақытта 27 жастағы азаматшаны заңды некедегі жолдасы мас күйінде белгісіз себеппен ұрып соққан. Салдарынан алған ауыр дене жарақатынан азаматша қайтыс болды. Оқиға орнынан бой тасалап кеткен 29 жастағы Қызылорда қаласы тұрғын ұстау мақсатында жедел тергеу тобы құрылып, іздестіру барысында досының үйінде жасырынып жатқан жерінен ұсталды. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 99 бабының 1 бөлігімен сотқа дейінгі тергеп тексеру жүргізілуде. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қостанайдағы қару-жарақ дүкенінде болған жарылыс. Қаза тапқандардың есімі жарияланды. 3 қыркүйек күні Қостанайдағы қару-жарақ дүкенінде болған жарылыспен өрт салдарынан 4 адам қаза тапты. Бүгін көз жұмғандардың есімі және оқиғаның кейбір мән-жайы анықталды деп хабарлайды Қазақпарат агенттігі. 3 қыркүйекте Қостанайда оружейная палата дүкенінің туризмге арналған бөлігінде жарылыс болып, қатты өрт шықты. Ғимарат шатыры мен қабырғалары құлады. Ғимарат толығымен жанып кетті. Аңшылыққа арналған ұнтақталған оқ-дәрі мен дүкеннің басқа қада тауарлары мұндай күшті жарылыстың шығуына түрткі бола алмаған анық. Бүгінде оқиғаның мән-жайы анықталуда, тергеу жүріп жатыр. Өкінішке орай, қару-жарақ дүкенінің қызметкерлері мен келушілері зардап шекті деген дүкеннің Инстаграмдағы парақшасында. Дүкенде қаза тапқандардың суреттері мен есімдері жарияланды. Олар сатушы кеңесшілер Ефимов Александр Неводничий, Темірлан Мұрзабеков және қару-жарақ шебері Вячеслав Кравченко. Авариялық құтқару жұмыстары 15 сағатқа созылды. 8 зардап шегушіге медициналық көмек көрсетілді. Дүкенге келген 5 адам сатушы кеңесші Некрасов Никита Юрьевич және кассир Джуик Светлана Владиславна амбулаториялық емделуде. Директор Бескровный Сергей Васильевич ауыр халде жансақтау бөлімде жатыр деген мәліметте. Ақтөбе облысында қайғылы апат болды. 4 қыркүйек күні сағат 22:23-те Хромтау ауданы Ақжар кентінде ВАЗ-21 автокөлігінің 23 жастағы жүргізушісі рульді басқара алмай аударылып кеткен. Жол-көлік оқиғасы салдарынан 17 жастағы жолаушы оқиға орнында көз жұмды. 2 жолаушы мен жүргізуші түрлі жарақаттармен Хромтау қаласының ауруханасына жеткізілді. Алматыда түнгі клубтың бармена есірткі сатқан. Бұл туралы полиция.кз мәліметі хабарлады. Мефедрон жеткізу орнасы бойынша жұмыс жасау нәтижесінде Алматыдағы ойын-сауық мекемелерінің бірінің бармена есірткі қылмысына қарсы күрес басқармасының қызметкерлерінің бақылауына алынды. Әрі әзірлеме барысында оның жұмыс орны түнгі клубтың барында мефедрон сатуды ұйымдастырған анықталды. 3 күндік бақылаудан кейін жеткілікті дәлелдемелерді алған полицейлер қызды есірткі затын сату кезінде қылмыс үстінде ұстады. Ұсталған бойжеткеннің 3 жыл жұмыс істеген орны барды тінту және жеке басын қарау кезінде одан сатуға дайындалған мефедрон қаптамалары бар 2 темекі қорабы тәркіленді. Тергеу амалдары ұсталған азаматшаның тұрғын үйде жалғасын тауып, сол жерде жаңа мән-жайлар анықталды. Ұсталған бойжеткеннің көршісі оған түнгі клубтан ортақ достары телефон соғып, құрбысының ұсталғанын айтқанын жеткізді. Бұл хабарды алған көршісі ұсталған бойжеткен үйінде сақтап қойған есірткі заттарын жасыруды ұйғарды. Бірақ кіреберісте полиция қызметкерлері көріп, ол мефедронды жасырған жерді және оны орау үшін қажетті құрылғыларды көрсеткен. Барлығы 23 грамға жуық мефедрон тәркіленді. Бұл ұсталған бойжеткеннің жақын күндерді сатуды жоспарлаған 77 реттік доза. Есірткі заттарды аса ірі көлемде сату фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Осылайша тергеу қорытындысы бойынша 21 жастағы алматылық бойжеткеннің жазасы мүлкін тәркілеумен 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айыруды қамтиды. Алматыда ер адам тойда жүрген қонақтарды тонап үлгерген. Алатау аудандық полиция басқармасына хабарлағандай, 31 жастағы О есімді азамат сириялық ұры. Осы уақытқа дейін ұрлықтың 40-тан астам эпизодына қатысы бар екені анықталды. Полиция дерегінің айтуынша, соңғы жағдайда қаскөй мерекелердің бірінде өнер көрсеткен әртістерді тонап кеткен, ол киім ауыстыратын бөлмеге кіріп, олардың ұялы телефондарын жымқырған. Бұл дерек бейнебақылау камераларының объективтеріне түсіп қалған. Яғни ұры ұсталып, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 28 бабына сәйкес уақытша ұстау изоляторына қамалды. Айта кетейік, күдікті бұрын бірнеше рет сотталған. Оның жеке басы осыған ұқсас басқа да қылмыстарға қатысы бар жоғы тексерілуде, дейді полиция өкілдері.